Қатыгез болып бара жатқан адам ба, заман ба? Күйеуінен қорлық көрген әйелдер, зорлық көрген балалар жайында жиі еститін болдық. Бұл жолы Шымкентте әйелін оңбай ұрып соққан азамат жүкті ананың іштегі сәбиін өлтіріп қойған. Бір ай Жансақтау бөлімінде жатқан Салтанат Молдыбаева есін әзер жиды. Енді ол өмірбақи бала көтер алмайды. Отбасылық зорлықтан әбден қорлығып қалған 33 жастағы ана бостандықта жүрген күйеуі өзін әлі де қорқытып отырғанын айтады. Айы күн жетіп босанғал жатқан Салтанат Молдыбаева күйеуінен бұған дейін де бірнеше рет таяқ жегенін айтады. Жаныма ерекше батқаны іштегі баламды өлтірген дейді. Қатты соққыдан қос бүйрегі зақымданып, жасанды аппаратқа жатқызылыпты. Сорақы сол күйеуімнен арадағы 2 жылғы некеде ақ қар көгімізді далаға түнеген күндерім болды деп отыр. Талай сарайда қондым, сүйетінің қасында, талай машинаның ішінде қондым мен. Не көрсетпедім маған, осы уақытқа дейін денсаулығымнан айырылдым. Маткамды алып тастады, 2 бүйрек отказ жасаған. Ал босанатын ай күніме жетіп тұрғанда тепкілеп ұрып тастады мені. Мен болашағым не болады енді ары қарай. Құзырлы орган өкілдері денсаулыққа қасақана зиян келтіру бабымен қылмыстық іс қозғалғанын, күдікті бостандықта екенін жеткізді. Ал науқастың ауыр халде Жансақтау бөліміне түскенін айтқан дәрігерлер бір ажалдан аман қалды деп отыр. Реанимация бөлімінде ол 2 бүйрек жетіспеушілігі болғаннан кейін оны процедура гемодиафильтрация істеуге тура келді. Қазіргі күнге дейін гемодиализ емі өткізілуде. Әйелін аяусыз соққан күйеуін іздеп барғанымызда есікті ешкім ашпады. Есесіне телефон арқылы қойған сауалымызға өзін кінәлі емеспін деген жауап қатты. Мен ұрып соққаннан ол ондай болған жоқ қой. Оны ұрған жоқпын. Ол өтірік енді аналар айтуымен айтып атқан шығар. Мамандар отбасындағы ұрысқа 2 тараптың, яғни әйел мен ерінің де кінәлі екендігін айтады. Жұмыссыз әрі кіріс әкелмейтін азаматтар алдымен ішкілікке барады екен. Ал онсыз да жүйке шығарып отырған мас күйдегі күйеуіне сөз сөйлеген әйел алдымен таяққа ілігеді дейді. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.